Ал Жапонияның Фукусима 1 атом электр станциясындағы бірінші реакторды қорғайтын күмбезді бөлшектеу жұмыстары басталды. Биіктігі 54 метрлік құрылым 2011 жылдың қазан айында радио белсенді бөлшектердің ауаға таралмау үшін жиналған болатын. Мамандардың айтуынша, бұл жұмыс бірнеше кезеңнен тұрмақ. Олардың әр сатысында радиация мөлшері анықталады. Реакторды қорғаушы тысы толығымен келер жылдың наурыз айында алынатын болады.